Украинадағы жағдай Қазақстанда қайталануы ықтимал. Өкінішке қарай, бұл Путиннің алдағы жоспарын жобалап айтуға тыраштанатын қайсыбір саясаткерлер мен білгіш сарапшылардың пікірі емес. Бұл осы қоғамда көзбен көріп, құлақпен естіп отырған әңгіме. Кремль Қырымды иеленген соң және Украинаның оңтүстік шығысын қосып алуға деген талпынысынан кейін Қазақстанда Ресеймен бір болуды көксейтіндер төбе көрсетуде. Сорақ сол бұл мемлекетті бөлшектеуге ұмтылған сепаратистер емес, нағыз орманға қарап болған Мәскеудің 5-ші колоннасы. Егер қой терісін жамылған Ресейдің осындай жансыздарына дер кезінде шара қолданбаса, онда егемендікке нұқсан келеріне күмән жоқ. Егер Путин Украинадағы жағдай бойынша өзі көксеген шешімдерге қол жеткізсе, онда дәл осы жағдай басқа аймақтарда қайталануы мүмкін. Мысалы, Калининградта, Балтық жағалауы елдерінде және орыстар кезінде Ресей Қазақстанға уақытша пайдалануға берген деп есептейтін Қазақстанның солтүстік өңірлерінде болуы ғажап емес. Әлбетте, бұл үлкен проблема. Оның үстіне Ресей Қазақстан тұрғындарының жағдайына қарамастан, өзім білемінге салып қолданып отырған Байқоңыр ғарыш айлағы тағы бар. Демек, Путиннің арманы Украинамен шектелмейді. Ол бауырлас еліндегі жағдайы өз пайдасына шешкенде басқа мемлекеттерге ауыз салуы әбден мүмкін. Әдетте мұндай жағдайда қылмыс әлемінің авторитеттері мен интернационалдықты жақтайтын сатқын саясаткерлер және қоғамдық белсенділер пайдаланылады. Ал олардың айналасында сырттай Қазақстан билігін қолдайтын, бірақ шындығында оның іштегі тұрақтылығына кедергі келтіруге тырысатын ұйымдар болады. Бұл мәселе қазірде Украинада жүзеге асыруда. Конечно, используется, так сказать, так называемые пятая канала, ну, колонна, но преимущественно это... Жалпы мұндай жағдайда 5-ші колонна іске қосылады. Әдетте олар заңды мойындамайтын қылмыс әлемінің өкілдері болады. Өйткені ондай адамдар өздері өмір сүріп үйренген жемқорлық жайлаған жүйеде тірлік етуге құмар. Система, так сказать, к жизни по равным законам для всех, они, к сожалению, так сказать, пока не в состоянии. Коммунисты – это волос Кремля. В любом государстве, в Украине, в Казахстане. Кез келген мемлекетте коммунистер Кремльді жақтайды. Украинада, Казахстанда және Белоруссияда. Әрине, оларды Украинадағы секілді пайдаланады. Киселев пен Симоненконы коммунистермен салыстырсақ, ешкім болмай қалады. Коммунистами, в частности, Симоненко. Украиндардың пікірінше келіссөз немесе шегініс арқылы мәселені шешу мүмкін емес. Бұндай кезде кері жасалған әрбір қадам ұтылу болып есептелінеді. Онысымен қоймай жаудың арқалануына септеседі. Ал бейбітшілік пен зұлым әрекеттерден бас тарту осалдық болып көрінеді. Кто к нам с мечом пришел, тот от меча и умрет. Вот как они утопили наших, животы повскрывали, как они крадут родителей. Родителей, чтобы ты явился там куда-то. Вот точно так. Кім бізге жау болса, оның өзі зұлымдыққа ұшырайды. Олардың бізге көрсетпеген қиянаты жоқ. Қарындарын тілді, ата-анамызды ұрлап кетіп, қайбір жерге келулерімізді талап етті. Сондықтан олар бізге не істесе, соны өздеріне істеу қажет. Олардың саны 1500 ғана. Бір-бірлеп ұстап алу қиын емес. Тек қазір жұрттың бәрі ұлттық гвардия мен әскерді тежеп тұрғанын жақсы біледі. Міне, сондықтан олар кезінде шешен ұлтына қалай тиіссе, өздеріне солай қайтарым жасау керек. Чеченскому народу по отношению якобы к боевикам чеченским, махачкалинским якобы боевикам. Вот точно так же нужно и с ними делать. Ну, вас как зовут? Евгений. Алайда дәл осы кезде Қазақстан президенті елдің жағдайын емес, басқа маңызды шаруалармен айналысып жүргендей болады. Я хочу сказать.